Барлығыңызға қайырлы таң. Бүгін сағат 12-де бір ояндым. Мені ана тұрған 7-11 дүкенінен осындай тамақ алып 35 батқа. Сосын мына іштен өзіме кофе жасап алып таңғы ас жейін деп отырмын. Тамақ жеп отқан болсаңыздар, ас болсын. Мен осы хостелдан кетейін деп жатырмын, өйткені Карон деген бір аудан бар, соған көшейін деп жүрмін. Ол жақта хостел тауып қойдым. Бұлай бағасы қымбат деп айта алмаймын, бірақ арзан да емес. Бірақ басқа амал жоқ, соған көшемін. Мына одан да арзан, бірақ мына жақ, мына аудан маған ұнамайды. Ұнамайтыны пляж. Мен негізі осы Пхукетте пляж үшін келіп едім. Карон ауданында пляж жақсы дейді. Сол Каронға барудың екі жолы бар, жоқ, үш жолы бар. Біріншісі ең жаман жолы таксимен, тук-тук мотоциклдармен, немесе машинамен, таксимен. Олар қымбат, кем дегенде 400 бат тұрады. Не бар, 15 минут жүретін жерде, 8 шақырым. Сосын тағы бір жолы бұл автобуспен жетіп қалу. Мына жақта Пхукетте қоғамдық көлік дамымаған, мүлдем дамымаған. Мен тұрып жатқан Патонг ауданы 8 шақырымнан кейін Карон аудан. Бір-бірін арасында автобус жүрмейді. Патонгтан Пхукет таун деген орталықты жерге бару керек. Ол басқа жақта. Сосын сол басқа автобусқа мініп Каронға бару керек. Бірақ ол автобустар стабильно жүрмейді. Анда-санда қалай болса солай жүреді. Сондықтан сол бір қиыны. Және мына жерден сол Каронға жаю басып кету. 8 шақырым бойы күннің астында. Бұл 8 шақырым алыс емес сияқты негізі. Бангкокта одан да көп жүріп қойған сияқтымын мен. Солай жағдай. Және Пхукет таунға баратын автобусқа міну үшін мен кешегі пляжға баруым керекпін. Сол пляждың бойындағы жолы арқылы жүреді сол автобус. Сол жерге барып міну керек. Ал жеп отырған тамағым міні. Fried macaroni with chicken. Яғни осындай рашке мен тауықтың еті. Бұл жәмен емес, жақсы. 35 бат не бара. Жарайды, кеттік. Пляжға барып автобусқа мініп көрейік. Бір қиыншылығы, мысалы мен автобусқа мінем, сосын Пхукет таун деген басқа жаққа жетем. Ол жақта мен Карон ауданына автобус табам ба, жоқ па, сол бір қиыны. Егер мына жақта да автобус таба алмайтын болсам, сол пляждан Карон ауданына жаяу басып кетем. Өйткені бір 8 шақырым үшін, 15 минут үшін мен 400-500 бат төлеуге дайын емеспін. Бұл дейтін шамамен 5-6 мың теңге. Болды, пляжда кездескенше. Міне пляж. Енді осы жерде мен 40-29 деген автобусты ұстап алуым керекпін. Автобустың ұсқыны қандай екенін де білмеймін, бірақ тек қана номерін білемін, маршрут. 40-29 деген. Соны мен ұстап алуым керекпін. Мына тұрған тук-туктан сұрап едім. Тук-тук па деді ма? Автобус аялдамасы қайда деп айтады, жоқ ондай дейді. Тротуар бойында тұрасың, көк автобусты ұстауын керексін дейді, тоқтатып. Сосын Пхукет таунға жетіп қаласың дейді. Анан тағы бір автобусқа мінесің да, сосын Карон деген ауданға жетесің дейді. Енді тұрамын осылай, қараймын көк автобусты күтіп. 40-29 деген маршрутты. Міне пляж, кешегі пляж. Өте лас. Тұрғаныма 5 минут болды, бір көк автобус келатыр, сол сияқты. Осы автобус. Мені осындай автобус. Тағы тесік осындай несімен.
5 минут болды тұрғаныма. Керемет. Енді дейтін Кокетаунға жеткенен соң Карон ауданына жететін автобусы табу керек. Айтпақшы жолақы 35 па 30 па бат. Енді маған Каронға баратын автобус табу керек. Барат мені. Болды. Таптым. Карон ауданына жеттім, автобустан шықтым, енді хостелға барып орналасып, сосын пляжға бару керек. Болды, хостелға орналастым. Мынау мені жігіттерге арналған бөлме, ал мынау қыздарға арналған бөлме. Қызын тегін таңмен сағат 6-дан 11-ге дейін кофе, шай, нан, тостер. Сосын шырындары бар. Өз-өзіңе қызмет жасайсын солай. Әрбір адамға осындай арнайы заттарыңды сақтайтын торлар бар. Нау менікі. Сосын әжетханаларды осылай белгілеп қойған. Нау қыздарға арналған деп, мынау жігіттерге арналған деп. Таиланд, Таиланд. Таиландта жүргенімізді ұмытпайық. Ал мынау іші осындай. Әжетхана, душ, душ. Хостелдің бағасы күніне 170 бат. Қымбаттау кішкене, бірақ осы Пхукетте арзан хостелдардың бірі. Так, болды. Карон деген аудандамын. Орналастым. Енді қазір пляжға баратырмын. Міне көшесі осындай. Осы ғаламторда қарап едім, былай видеода, фотода Каронның пляжы керемет, тамаша, тап-таза, Мальдивтікіне ұқсайтын болып тұр. Қазір барып көрейік қалай екен, солай ма, жоқ па? Сонымен, мен болған Патонг ауданынан осы Карон ауданына жету үшін осылай бардым мен. Бірінші Патонгтан Пхукет Таунға дейін, сосын Пхукет Таунынан осылай айналып, Каронға жеттім. Тек қана солай жетуге болады автобуспен. Тонықтан осылай Каронға өтетін көлік жоқ жүрмейді. Мені Буддалардың мешіті. Мына жерде осындай бірдің айналып отыр. Мына жері құрғақ болып кетті, суға темейді.
Мені кокос сатып алдым. Қазір пляжға барып, жатып алып ішемін. Мына жақта орыс тағамдары сатылады. Кешке қарай осы жерге келіп, тамақтанып көремін. Қымбат болмаса. Мынау құйрығы. Мына балықтың үлкенін қарандар. Я понял, мне Ольга вот таких заказала. Чёшка. Я возьму. То есть, смотри, вот они же. Да. Когда они через час заедут. И будут жарить. Да. Просто одно. Мы пробовали марлина, по-русски, понимаешь? Пробовали марлина, марлина зажарили немножко, немножко. А вот здесь жёлтая, она небольшая. Ага. Вот этого давайте. Осылай скатты бөлшекке кесіп-кесіп сатады. Мені Корон ауданының осындай бір орталықты жеріне жеттім. Мынаның ар жағында пляж. Алмаған адам аз жер керек. Мына жерде әдемі көріністі қараңдар. Төрт бұрышты вилла пальмалардың қасында. Астында қиылған әдемі болып теректер өсетір. Мені осындай бөлмеде тұрсаң, балконы бар, ал мына жақта осындай көрініс. Волейбол ойнап отыр, күн шығып тұр, мұхит та бар, пляж да бар. Былай жүріп-жүріп өттім, адам барлық жерде көбеген. Мына жерде тоқтай берейін онда. Керемет, керемет. Болды, заттарымды көміп тастадым. Енді суға түсейін деп отырмын. Су сап салқын. Бірақ өте таза. Болды, кеттік суға. Болды, суға түсіп болдым. Қазір енді кокос ішіп күн батқанын қараймын. Кокостың дәмін айтып кетейін айтпақшы. Мен былай кокосты Балида іштім бірнеше рет. Жай ғана су және бір шайдың дәмі ма сондай бірдеңе. Дәмі қатты емес, көбінесе жай су. Бірақ өте сондай пайдалы дейді, витаминдар көп дейді ондай да. Болды, пляждан шықтым, күн батты, енді кешкі өмір басталып отыр. Адам сыртта өте көп.
Қазір мен тамақ жеуге барамын. Жаңағы көрген орыс кафесіне. Пельмен болар мүмкін. Мүмкін борщ бірдеңе. Ең бастысы қымбат болмаса болды. Адам сыртта өте көп. Қараңдар қанша адам. Орыстар әсіресе көп. Жан жақтан орыс тілді естіп жүрмін. Осындай тапшықтар бар. Так мені бірден осы жазып тастады. Борщ, қаймақ, нан 45. Жәмен емес. Мені пельмені алып ұстырады. Бағасы жақсы, онап тұрмаған бағасы. Қазір тағы қасында, онда бірнеше осындай. Бір, екі, үш. Бәрін қарап шығайық. Борщ мында екі есе қымбат. Мында бәрі қымбат. Мына екіншісі жәмен. Өйткені қымбат бәрі. Өтірік бағалар бәрін тек өтірік көтеріп тастайды болды. Курорттық жер ғой деп, ақшалары бар ғой деп адамдарға. Мына үшіншісі орыс тағамдарына мүлде мұқсамайды. Қытайлық бірдеңелер бар. Біріншісіне қайтып оралам, борщ жеп көрейік. Мені осындай шетте отырып алды. Борщқа тапсырыс бердім. Қазір күтіп отырмын. Әзірге осы кокостың ішіндегі ағын жеп тастап көрейін. Кокосты тек ішіп қоймай, оның ішіндегі ағын жеуге де болады. Өте тәтті. Мен осындай майға ұқсайды, бірақ сүт ба сондай бірдеңе. Борщ қазір алып келді. Өте кішкентай порция екен. Бір үлкен кәсеге салттап болды. Сосын осындай нан, кетчуп пен қаймақ. Және менің алдымда қазақтар отырған сияқты. Мұнда Таиландта әсіресе туристік Пхукетте қазақтарды кездестіру сиректік жайтқа жатпайды. Бірақ мен үшін ұзақ уақыт бойы әртүрлі елдерде жүріп, туристік фирмасыз өзім жүргенсін, қазақты көру мен үшін өте үлкен қуаныштығы. Бірақ білмеймін, ойланып тұрмалар, қазақтар ма жоқ па, бір жағына жақындауға да ұялам сұрауға. Өйткені мүмкін олар үшін қазақтық мәжіқті сирек емес болар. Осындай борщ, өте кішкентай порция. Егер сіз тамақ жеп отырғаныңыз болса, ас болсын. Бұлай борщ өте дәмді, прям керемет. Бірақ порциясы кішкентай. Жаңағы қазақтар кетіп қалған, енді олардың орнына басқа қазақтар келген сияқты. Бай ұсқындарына қарасам, қазақтар сияқты. Қалай ойлайсыңдар, осылары қазақтар ма жоқ па? Ендігәрі осы кафеға қайтып оралмаймын. Өйткені
ақша төлеп отсам 90 мың дейді. Ол қалай 90 мың, 45 мың деп жазылып тұр еді. Ол тек қана күндіз 45 бат. Ал сағат 6-дан кейін 90 бат. Мен 50 бат бердім да, айтам ақша жоқ деп менде. Осы 50 бат бар, соған сеніп мен борышқа тапсырыс бердім деп. Ана жақта адамдар толып отыр. Мен де кіріп шығайын, не бар екен, неге адамдар соншама толып отыр мында. Адамды қараңыздар қанша. Мына жақта осындай тамақтың базары болып отыр. Жігерінің неше түрі бар? Қуырылған және пісірілген. Бір жақсы жайт бар. Қаңтар айында қарбыз жеу. Әйтпесе, бір жыл күтесін қарбыз жеуге болатын осы уақытта. Осындай компьютерге арналған вентиляторда қолданатта осы шыбындарды қуат. Мұнда алда киімдер кетті енді. Аппалы. Мына жақта киім, киім, киім. Еш қызық емес. Магнит алар едім, бірақ оны тасып жүру керек, сумкада орын алады. Ұзақ уақыт бойы сумкада жата ма солай? Мәс саған, Ибрагимиш, Миланға қайтып келді ма не? Мен жаңа пляжға баратқан жолда бұлай ойладым, осы буддалардың мешіті ма деп. Іші базар болатқан екен.
болды. Мен хостелдамын. Осы күнді мен бірге өткізгендеріңізге үлкен рахмет. Егер осы видео ұнаған болса, оған лайк басып, достарыңызға таратып, достарыңызға менің видеоларымды ұсыныңыздар. Егер сізге қызық болса, ұнаса. Болды, қош болыңыздар. Thank you.